Венесуэланың сыртқы істер министрінің мәлімдеуінше, Эдвард Сноуден әзірге осы елдің саяси баспана беру туралы ұсынысын қабылдаған жоқ. Каракас эксагентке халықаралық құқық шеңберінде көмек қолын созуға әргез дайын. Әзірше Сноуден Мәскеудің Шереметьево әуежайындағы транзиттік аймақта жүр. Жаңа түскен мәліметтерге сай, Эдвард Сноуденге 6 ел танитын әлем азаматы төлқұжат берілді. Енді атышулы эксагент Тога, Мавритания, Эквадор, Буркина-Фасо, Танзания және Замбия елдеріне сапар шегалады.